Нурмухан Жантурин атындағы облыстық филармонияда жас ақындар мен термешілердің облыстық байқауы өтті. Оқушылар арасындағы сайыс екі бөлімді құрады. Бірі тәуелсіздік тұмарым атты ақындар айтысы болса, екіншісі сөз сөйлейін термелеп атты термешілер тартса. Шараға қала және Шалғай аудандардан өнерпаздар қатысып, бақсына да Торғын Жортабай тарқатады. Құрманғазының күмбір күйімен ашылған бәйгеде оқушылар додаға түсті. Төлінерімізді ұлықтап, жанына домбыраны сергеткен алты ақын өзара жұптасып айтысты. Қызыл тілдің шырайын келтіріп, төгіле жырлаған ақындар дара шауып, жеңіске таласты. Нәтижесінде оқ бойы озып, бас жүлдені еленген Күшінер академиясының шәкірті Ерасыл Мұхитов. Ал Индер ауданынан келген жүйріктер қалған жүлдені тең бөлісті. Арасында оқушылар арасында айтыс өтті, соның бірінші орнына ие болдым. Жалпы өте қуаныштымын. Алдағы уақытта менің мақсатым осындай неше түрлі айтыстарға қатысып, тек бірінші орын емес, оның үстіне бас жүлдеден де көрінгім келеді. Талай-талай мықты ақындармен бақ сынассам менің арманым болмас еді. Айтыстан соң термешілерге кезек келді. Әр мектептен жиналған 16 термеші ақын жыраулардың мол мұраларын ерекше мәнерде жырлады. Әсіресе, дамбы өнер мектебі шәкірттерінің таланты көрермендердің көңілінен шықты. Термешілер арасында байқаудың бас жүлдесі Гүлназым Ғазизоваға бұйырды. Мен дамбы балалар саз мектебінде білім аламын. Мен музыкалық мектепке 2-ші жастан бастап барам. Бүгін бас жүлде алдым, оған өте қуаныштымын. Сахна сыртында қазақ өнеріне үлес қосқан ақтаңгерлердің мүсіндері бейнеленіп, тарихымыздан сыр шертер өлең шумақтары оқылды. Атырау облысы білім басқармасының мұрындық болуымен өткізілген жыр додасына жазушы Қойшығұл Жылқышиев бастаған атыраулық айтыскерлер қазылық етті. Бүгінгі өткізіліп жатқан шара бұл ақындар айтысы және жас термешілер байқауы. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналып өткізіліп отырған тәуелсіздік тұмарым атты жас ақындар сайысының басты мақсаты төл мәдениетіміздің баға жетпес асыл мұрасы болып табылатын айтыс өнерін оқушылар арасында дәріптеу. Және сонымен қатар сөз сөйлейін термелеп атты жас термешілер байқауының мақсаты бұл мектеп оқушылары арасында, келер ұрпақ арасында сөз мәйегі болып табылатын, сөз өнерінің ең бір шаршыны болып табылатын жыр терме жанрын дәріптеу, қолдау көрсету, ұрпаққа тарату болып табылады. Тыңдағанның делебесін қоздырып, көрерменнің көңілін тапқан осындай балғындар барда ұлттық өнеріміздің ақсамасы ақиқат. Торғын Жортабай, Алихан Хайдар, жаңалық қызметі.